жалпы елімізде еуразиялық экономикалық одағы мен мүше мемлекеттер шекарасында отыз жеті автомобильдік өткізу бекеті бақылауда оның бесеуі павлодар облысында жыл басынан бері өңірдегі шекаралық өткізу бекеттерінде 160 алпыс автоколік автокөлік құралдарына мониторинг жүргізілген павлодар облысы ресей федерациясының омбы новосібір алтай өлкелерімен шекараласады осы аумақтарда бес бірдей өткізу бекетінде автокөлік құралдарына мониторинг жүргізіледі мемлекеттік кірістер департаментінің мәліметінше осы бекеттерден импортталған пайыздық көрсеткіші жоғары тауар түрлері мыналар азық түлік металл және қара металдан жасалған бұйымдар өнеркәсіптік жабдықтар 10 месяцев посупление. өткен айдың қортынсы бойынша түсім 44,6 миллиард теңге өсу қарқына 126 пайыз бұл өткен жылғы осы кезеңмен салыстырғанда 9 миллиард теңгеге көп экспорттық және импорттық көрсеткіштер де өсуде сотрудничество экспортно импортные операции тоже растут қазіргі уақытта қазақстан аумағынан әкетуге тыйым салынған тауарларды бақылау бойынша ауқымды шаралар қабылдануда мемлекеттік кірістер департаменті және өзге де шекара қызметкерлері дизель отынын бензин мен битумды әкетудің қырық фактісін қара металдың сынықтары мен қалдықтарын әкетудің 6 фактісін анықтапты ал экспорттық бақылауға жататын тауарларды әкетудің отыз бес фактісі тіркелген металдар болады металдың ә... қалдықтары сол бойынша шығаруға тыйым салынған сол бойынша біз жұмыс істеп қайтадан үм, ә, сәйкес айыппұлын салып қайтадан қайтаруға әрекет жасап жатырмыз жоғарыда аталған құқық бұзушылықтарды жасаған адамдар жалпы сомасы 4 миллион теңгеден астам айыппұл төлейді жанасыл серікбұл юрий велевский ертіс ақпарат